Кишке 9-ші арты эфирді Тотарастан хабарлары программасының төп шығарылышы студияда Фәнис Камал. Хазір болашақ темалар хақында қысқаша. Тотарастанға зор су келді. Бірліктерін шығардық, мында 1-7-10 жұрттан. Қайсы районлар һәм ауылдар су астында қалған. Бұлар хақында Нияз Рахман. Балықшылар бәлесі. Желательно не ходить. Нинешін алар елда бүрік бәкеге түші. Руслан Құсындинов материалы. Онлайн-сервислер комиссия көлемін арттырған. Чтобы заработать те же самые 50 тысяч, допустим, я должен вообще без выходных не вылезать из машины. Ел көлемінде өткен байкотқа Татарстан таксистары қушыламы? Пикірлеріне Гүзел Әлімова топлады. Ол қара күндеріне олар ғұмыр бойы ұнатмай. Заживо сожгли. И мама мою, и братика. Фашист концлагерлерінде бала шаған ұздырушылар білен Реземе Житова көрішті. Татарстанда язғы тошу башланды, су баса деген хабарлар бүгін күн бойы республиканың түрлі районларынан келе, ауылларда ишік ауларына, юрт ішлеріне кіре, құралты құралардан қышқырт, малтуарына ағыза, Қойбы, Шопаз, Юғарыслан, Буалин, Ниногорск районларында язғы тошу құтқарушыларына ояққа бастыра, бұйыл қар көп. Демек, бұл зур суның бірінші тошқынығына. Олғатаба нәрсе көтергесін, толырақ Нияз Рахман. Язғы суның күшін хам солқының Қойбыш районы өзінде атыя бұрынды қаулыбы урам урынына елға ішік алды ішінде бассейн. Езе біздейлер мұнды ясыны жерлі қалы көптен қатырләмей. Бәрлі елғасында сушыл қадар көтерілген кей оғызып мұ оғыза мұнды ешөшілер өзлерін түгілі хайуандарыны құтқарырға ашыға. Міне урам арқылығын атыра қызын, бұларыны веш су басты, енді хайуандарын су басқаштын, біздің қоралтыға апшығып бізді сиырларын, веш бұзаларын. Уж калды бизнес, зору виш. Ансын апчап бумен. Ан тирис стене куя бизнес ансын ски. Тауқларны мына қойналарға кіртіп тұрды. Көрші Федоровка ауылында да шундай ук хәл. Үйге кіре һәм шыға тұрған түгел, мында яшәүчеләрне құтқарушылар эвакуацияларға мәжбүр була. Қоя бізнең су кірген, ойларға біз кіріп, сұрашабыз, нинди ярдәм керек деп, шул бағытта біз аларға ярдәмне көрсәтәбез, тірліклеріне шығаруға. Ә инде үйде әгер дә бәрәңге шығаруға керек екен, иден асыннан. Бұл бүгінгі судан ең көп зиян көрген район, қазір олар республика құтқарушылары қорамағында. Қарның тез үрі нәтижесінде Қойбыш муниципал районының Федоровск ауылында Берлі елғасы ярларынан шықты. Нәтижеде үш жылқыны су басты. Әлігі ярларда 9 кіші яши, олардың барысында туғандарына эвакуацияладылар. Әмінісі Буа районы Бек Өтей ауылы беруді үш жүр су астында қола. Бұла елғасы ярыннан тошып, юрт янлары бәрәңгі бақшалары көмілі. Әлфия апа Батталовы 5 жыл әлік сүнгі тапқыр су кірген дейді дей. Түнне бегірек құрқыныш болды, түн өй жықламадығын нәрсе болыр екен деп. Бұл кенеткіне нетті. Бек су алай көрінмеді де, тірліклерін де шығар алмадық. Атлар, сарықлар шында іште қалдылар енді. Бұл су бек тиісті ішті, кенет кіне келіп ішті. Шуна көре енді олардың қайбірлері тірліктерін абзарларынан алып шыға үлгірмәділер. Әмі енді олардың тірліктері, хамизлері де енді қорқынышсыз зонада. Бұл районда әлі дүшенбі күндігінде 15 кішілік ауыл цивилизациядан айырыла, су көпір үстіне шыға, оннан хоманда ұзып болмай. Абу енді Апас районы әлігі кадрлардан көрінгенше, тошы юрт қожаларынан рұқсат сұрап тұрмай, ішік оларынан орамлардан оға. Ғызатулинар ғойдасы су ярты үйге кірді дей. Білерге кірді, кеттенеге сарайларға кірді. Тәрліклердің шығардық енді қырыңге көрші жұрларға. Мұнысы енді Сарымал районы әлігі кадрларының жерлі қолық түшірген Мензелі елғасы ярларынан шығып, юлдағы бар нәрсені оғыза. Тукай районында да хәл шунды юк. Кешешіліне ауылында су қалықтың құтын ола бір сүзген әткенде Тотарстан районлары ташуның бірінші тулқының үзінде қабыл өтті. Қазанда әліге хәл тыныш. Әлі мұнан бірінші әкінілікіне қалықтың зор су білен құрқытсалар, енді бүгін реал шын барлыққа әйленді бір сүзген әткенде су юртларға кіре ішік оларын баса. Біз қазіргі уақытта Қазан янашасындағы бестелерінің бірсінде көргенің ішамында шулай су шыққан хамыл янашадағы юртларға юл ала. Ну, мартта уже башланды енді.
Альбина Гумаровалар да су иден остынна шыққан. Бәхетке әлі түніне солқын қор оқырын үрейдей насос алып қойғаннар. Качети тәбіз әдемі насос гаражды тұра. Іштен қайта да качети тәрінді башлана. И да 12 ночи. Түнге қадар? Да. Құтқарушылар Қозансу, Миша, Нұқырат, Шушма, Зей елғалары янында орнашқан 209 сұрақ пунктіні су басы қорқынышы бар деп кесеті. Бұл телевизия ердамы білен Нияз Рахман, Рамзел Гарипов, Амирза Алюшев, Ең Оғасыр каналы. Қойбыш районының Қышман ауылында да бәрәңгі бақшалары су астында қалған, әмә бұл табиғат іші түгел жетекшіліктің бейтарафлығы дей зиян көрушілері. Бәлі бұл адан келе бір елілік біздің хабаршылар бұл ауылда болған едейінде, ол шақта жерлі өзідереде бұлға үстеме тұрба орнаштырашақ біз су бүтен бақшаларға қадар көтерілмейшек деп ұшандырдылар, әмә хәл тағын қабатлана. Не үшін бұл проблема әлі хәл етілмеген соң Гүлна Сайфеддинова қабат Қышманға барып білішті. Утрубалар әлі бар, әлі жоқ. Бүтін ташу су гүбірдеп ақтымынан. Узған ел уағда еткеннәрі де бұл бұлға тағын бір тұрба қойғаннар ансы, әмі болышмай, күшілі су келгеш елға қабат ярларынан шыққан. Кеше мұнда болған хәліні қорның түсіне қора біліп бола. Су қора қор башланған жерге қадар көтерілген. Жиді бақша, қойсы үліше, қойсы яртылаш су астында қалған. Басма әлі де су астында тұтқалары ғына көріне. Бұл ярда шешме барлығын оңлап та, яғынна келіп те суда алып болмай. Үйге кіртілгені яздың болған шықлана ішіп болмейділер. Елға суы күшлі яңғырлар болғанда жайында көтерілі. Бүтін бақшаңның яқшы жерін жуып кетей шыл. Бәрәңген іші бұла. Бақшаларына кірген кіші кіне зарлана. Бақшасына кірмен кіші не зарлансын индан ардан. Екі елілік ұзара салым ақшасына тұрғызылған бұға ауыл халқының қойбірлерін шылай қорқытып тұра зарланушылар тұрба дұрыс орнаштырылмаған деп бара, я асқарақ, я кеңірегін орнаштыру керек дейлер. Балақ жуанныға екі тұрубадан ташу сулары бір нешік аны біз сейдір алмейбіз. Бұл табиғат бәлі қазасы дүгі, күші тудырған бәлі қаза бұл. Аста қойса да, істе қойса да бетін соның көлемі анда сыйышмай. Су бек көп келді, анда тағын әйтем, ішіме тағы шонды ек үш тұрубадырса да, ол біздің су сыймаған болар еді. Екі ішкенде шолай су көтеріліп алудан бір кімге біріне зиян жоқ дегенді. Сізге зиян жоқ та, бізге зиян бар. Қазір жай кенді ташу яңғыр жаудың бақшаларға тағы су құя. Узған жыл біздің бақшаларда бәрінге шеріп бітті. Узған ел ауыл жетекшілігі үстеме тұрба қойып, проблеманы хәл етешек біз деп шандырған еді. Бұйыл су басқан шешме білен басманы үскерек көтерешек біз дейлер. Бір метрға мен артым метрға мен көтерсек, анда бірінде проблем да болмай шағанды біздің. Енді мұннан соң хәл өзгерірмі соң? Хәр халде су ташқынынан зиян көрушілерінің мұңа тамшы да ұшанышы жоқ. Қойбыш районынан Гүлна Сайфеддинова, Рамзел Гарипов, Ең Оғасыр каналы. Балықшыларға есе деңгіз тубықтан дейлер, язда демейлер, бұз юқара демейлер ертеден кешке қадар қормақ салып отыралар ғымырлары қыл үстінді құтқарушылар. Бүгін балықшыларыны кесету мақсатынан бұз үстіне шықты. Уайымсызлық әм башпаштақлық мысалларын Руслан Хасынудинов көріп қайтты. Қазан су елғасында енді орны-орны білен біз кейте башлаған температура 3 күнді амында жылы тұрған ұшырақта бізнің қалындығы 25%-қа еуқара өзігіз көріп тұрған ша Қазан су елғасында 20-ден артық балықшы балықты туын дауам ете өзлерінің ғымырларын қорқынышасына қойып. 10 килограмм петіне, смотрите. Александр Никитин досты білен, ертенгі сағат 7-ден балықта біз астында қалу қорқынышы болуын яқшы білсек те, аяқ елғаға тартады. Желательно не ходить. Вот еще два дня и все, можно уже не приходить будет сюда. Через два дня здесь открыто уже будет. Шалыда да балықшылар қармақ салып отыра әлі бірнеше күніліккіне біздің қалынлығы 1 метр шамасы болса, 2 күнде 50 сантиметрға юқарған. Бүгін құтқарушылар балықшыларының кесеті езінен рейтқа шықты. Құтқару жилеті да болмаған қойбір иратлар, инспекторлар сүзіне бүттінілей құлақ салмай. Я уже 40 лет рыбачу, ну и что, я знаю, когда чего. Қармақ салушылар енешесінде балық білен бірге спиртлі ішімліклер шешелері де аунап ята. Как рыбачится? Ғадаттан тұшқалар министрлік қызметкерлері балықшыларға қорқынышсызлық қағидаларын таратты. Біз қалынлығы 7 сантиметр қалғашта қармақ салып отырсалар, аларының штрафқа тарташақлар 1,5 сумнан алып 2,000-ге қадар. Шалы телевидениесі ердем білен бірлікте Руслан Хусындинов, Ильшат Мұхаметов, Ең Оғасыр каналы. Таксистлар қабат баш көтере башлаған, олар ел бойынша иғлан етіп байкот акцияларына шықтылар. Барысы да іш беруші онлайн сервистарға қоршы, шынки қызметлері үшін комиссия көлемін орттырғаннар. Хәзір таксистлар үшіліген оқшаларының яқынша 20%-ын агрегаторларға, яғни енді орадашшыларға қолдырға тейш екен. Дәуі акциялары елінің 40-лап шәһәрінде өте. Қозан таксистлары байкотта қатнашамы, һәм олар бәйелер базарындағы вазгет хақында нәрселер сөйлей соң фикірлеріне Гүзәл Әлімова тыңлады. Все подряд заявки беру. Выгодные они мне, невыгодные, но чтобы хоть как-то отбить деньги.
Шығышы білен Өзбекстан еқларына қынәрі бойынша табиб Тиктор Гонсаламов ғайлесін ашату үшін таксист болып үшілей. Заказларына негізде интернет аша онлайн сервислардан ола. Әмі үшіләген ақшасының 20%-ын оларға берірге тиеш. Огромнейший минус. Тағын бір бек зор минус, Яндекс такси Уберда да клиент янына барып жетмей тұрып, сенға қоя елтесіне етмейлер. Біз құллар көбік, заказан бош тартсан рейтинг түші, қора есімлікке кіртелер. Біз күнге 2000 сумақша үшлеу үшін 10 сағат рульда үйребіз. Таксистлар оқша қойрушы мұнды тәртіпке қоршы шыға. Яндекс такси Убер көбік сервислар білен үшлеушілер илдің 40-лап шәхәрінде бойкот ұйыштырған. Қазанда акция масштаблы түс олмай, дистеден артық кішігіне қошылған не үшін онлайн сервислар комиссиян арттырған. Сырауны Мәскеудегі офисқа юлласақ та, әліге жауап йоқ. Башқа қызметлер есе бізге байкот бірнешікте иғынты ясамады дейіп. Бізді комиссия 10% қына Татарстан шахарлар бойынша да шулай, үште тұтқарлықлар болмады. Татарстанда да халық қазір таксині көбірек интернет аша шақырта. Біріншіден, сол жайлар ағын, қачан келгетесін, тұрасы жоқ ұрамда басып, қатып. Хорошо, бая бойынша не? Кибет түгіл, можна рахатладым жерге. 50 рублей посадка, 10 рублей километр. То есть, если меньше намного, то значит не выгодно уже. Игор Каковин инде 8 жыл таксист. Бүтін тәртіпні біле. Мобиль қошымтадан да файдалана, пассажирларны юлда тоқтапта отырта. Үз машинасында ерей. Если на чужой машине, то аренда. Вот они... Эгер шит кіші машинасында ерсең, аренда үшін түлі. Мүң ярым дейлер. Синаның қадар ішлей аласың мәлі, йоқ мы? Бензин ашауны санасаң, тейінлергіне қала деген сөз бет. Игор легал шлеуші таксист. 5 жылға бір транспорт министрлығынан рұқсат қағазы ола. Автомобиль должен быть или белого, или желтого цвета. Таксистің автомобилі соры яйсе оқ түсте бұл. Машина түбесінде қызыл-сары түстегі мақсус таңға қойылы. Шоферның рул артында еру тәжірибесі 3 жылдан да кем түгел, тәләпләр шундай. Татарстанда рәсми рәуіште документлар негізінде шләуші таксистлар соны елдан ел кеме. 2011 жылда транспорт министрлігінен 13 мінген артық машина ертуші рұқсат қағаз алған болса, қазір республикада рәсми рәуіште шләуші таксистлар соны 7 мінгіліп кіне. Уақыт болғанда шығып, ақша ішіліп алушы таксистлар Татарстанда көп мі, бір кім білмей, олар рәсми тіркелмегеш пассажир именлігі ішінде жауап тұтмай, ә онлайн сервислар аша заказларда да негізде легал тісті ішілеме үшілер ұтырадылар. Процентлар арту таксистлар кеміге кетірір мі, уақыт көрсетір, әмі бұл пассажирлар кісесіне соқмас деген әміт бар. Гүзәл Әлім Әмір Зәлішев, Яңа ғасыр каналы. Бірінші тапқыр қағида бұзғанға шілте премияны кесу, екіншісінде ел нәтижесі бойынша 100% премиядан мәхрүм ету, үшінші тапқыр қабатланса іштен қуу. Татнефть компаниясы өзінің қызметкерлерін іш автомобильдерінде қорқынышсыздық қойышын тоқмаған үшін шундай жазаға тартмақшы. Шул хақтағы бұйрыққа қол қойылған енді. Мұндай қатты шаралар әлгі ұйышманы машина жүргізушілерін тәртіпке үйретер ме екен соң Айгүл Бадриденова Қазан халқының фикірін білішті. Біздің халыққа действует только штраф. Любой нинди причинам на бумаса барс на штраф. И причем ты знаешь, то говоря, чувствительно. Все, машина лакшу улыбай, кша, лардан кубрега ларгакире. Есть процентка лишай дителер. Я примидан. Примидан. Он ведь тут была. Он ведь дорис улмас, наверное. Есть процент, а на этом кашеничек, наверное, греешь, ергатишь. Наказание кубрег буса и ретер. Миним балаларам тоже машина доверили, но выполняют все условия. У нас же много кто не пристегивается, допустим. И они хоть как-то борются с этим, они стараются, делают. По мне это нормально. Миним все хорошо. Штраф зурлагана, наверное, зависит тренды. А былай, кшене узинин кугулина креп, около на креп ятса, она, наверное, ты тренду. Агар тиге что совесть блин не проникает, наверное, она вот это взгляд-то был не дарди вам мин. Татарстан хабардары программасын қарайсыз алдағы минутларда. Ул қара күндеріне олар ғұмыр бойы ұнатмай. Даже вот сожгли и маму мою, и братика. Фашист концлагерлерінде бала шағын ұздырушылар білен Реземе Житева күрішті. Оның әсерлері бүтін халыққа да яқын. Роберт Мигнулиннің бүгін шығырлары дүния тілілерінде яңғырады. Шағырының 70 яшты юбилей оңайынан бәйрәм кешесінен Айзат Шаймардан.
Рустам Миннаханов бүгін күннің екінші жартысын Мәскеуде өткерді. Ол Роскосмос корпорациясы жетекшісі білен ұшырашты Игорь Комаров білен президент қызметтәшілік турында сөйлештілер. Қазір Татарстан білгішлері Восточный космодромында түзіріш үшлерінде қотнаша, космодромның екінші жаратын түзі турында сөйлештілер. Мұннан тыш Роскосмос білен Татарстан білім беру хәм фәнни тормақта да қызметтәшілік еттерге ойлай. Башка темалар хақында. Атесен көз алдында осқаннар, әнесі білен кішкене әнесін немецлер тірле яндырған. Бүгін фашист концлагерлары тұтқынларын озат етуге 73 жыл ол құт ұшқыш вақиғаның исен шахидлері Татарстанда 70-ләп кіші. Бүгін қайберлері Қазанның 155-ші Татар гимназиясына келді. Мәңгі ұнытылмас қатерелеріне балалар білен ұртақлаштылар. Ауыр язмышқа душары болғаннар білен Фәрюзе Мәжитовада ұралашып қайтты. Бергеннер баланы анарға. Ама оны айтамын, күн сайын сүт ағып жүрді дейді. Борис Кудряшов фашист лагерінде туа. Туғашта әнесінден айыралар. Олын отнаға біргін әкөріге рүксет бола. Яшәнелеріні де, бауаларыны да фашистлар қорайшыққа жәліп еткен. Кішкіне Бориска концлагерлерінің барлық оянышын соңынан әнесі сүйлеген. Қан алғандарын көбейтіп бағын алғандар. Біз сазан ятқандар алар, сұтқылар бойы. Чиетті бесер. Я как увидел, кинулась к папе, кричу. Папа, в общем, не добежал до него, немец мне по ногам прострелил ногу одну. Вера Бакаеваның әтесін көз алдында осқаннар. Әнесі білен бір ешлік інісін тірілей яндырғаннар. Етим қысшықта фашистлар башқа сыймаслық тәжірибелер уздыра. Они делали уколы, что дети мои на будущее. Олар меңа укол ясы еділер. Келешекте менім балаларым ғарип ғырабе тұтсынлар деп, шыннап та шулай болды. Менім үш балам да 30 ешке жеткеш ауырып үлділер. Не работающим детям хлеб вообще не давали. Шлемеген балаларға икмек 1 миллиард еді. Үлкенлерге 250 грамм, балаларға 150 грамм ғана берділер. Мұндай шешілер ұрайтырлық хәлер 100-леген мін кішінің башынан озған. Германиядегіне 14 мінге оқан канцлагер бола. Олар аша 18 миллион кіші ұза, 12 миллион ашында ғозапла бітіріле. Фашист тұтқынынан құтылушылар хәм оларның балалары ел сайын бұ күнні мәктеп оқушылар білен ұшыраша. Балаларға тарихтағы бұл бақшатыны оқиғаларына сүйлеп қалдыру үшін. Фәрүзе Мәжитова, Данил Филатов, Яңалықтар каналы. Милли тілдерін оқытуына ихтияры етіп қалдыруына законлаштырға тілейлер. Дәулет думасына шундай қанун проекті кірген, онда республикаларының дәулет тілдері оқушылар хәм ата-аналар тілегі біленгіне үйретілерге тиеш дейлі. Шулай оқ, милли тілдер рус тілі дәрістеріне де зиян кетерге тиеш түгіл. Әлігі тәғдим артында тұрушы дума депутатлары гражданларының конституцион хұқықларын тұрмышқа ашыруда баланс соқларға ярдәм итәчәк деп ышаналар. Узған елғы өзгерішлерден соң милли тілдерін оқыту ихтияры рәвіште қалдырылды. Татар тілі де оқу жылының екінші ширегеннән ирекле рәвеште өйрәтеле. Татар теле дәүләт теле буларак 2 сәгать шул оқыту программасының мәҗбүри өлешендә булырга тиеш иде. Шуңа күрә безнең уйлавыбыз буенча шушы араларда мәгариф министрлыгы менә яңа стандартларны эшләү белән шөгыльләнә. Һәм шуның нигезендә яңа оқыту программалары билгеләнергә тиеш. Безнең күз алдыбыз буенча шушы уку стандартларында республикаларының туған тілдер, республикаларының дәулет тілдеріне де һәм туған тілдерге қарата болған стандартлар қабул етілер, һәм алар оқыту программасында өзләренең тиешле урыннарын табырлар деген фикер де тұрады. Ләкин менә біздің кайбір коллегаларыбыз минимум аңлауымызча ашығып шундай закон нормаларын кертәләр. Шул уақытта федераль дәулет мәғариф стандартлары Россияның мәғариф министрлығында тәғайынлана, 19 апрельге қадар битараф болмаған һәркем проектлар порталында оңа қарата тәқдимлерін язып қалдырала. Мына үшін сайтқа кіріп, ФГОС проектін іздеп табарға һәм оңа қарата фикірлеріне язып қалдырға керек. Татар тілін үстіруге өз үлешін кірту һәм милли журналистлар әзірлеу мақсатынан біздің телеканал мақсус грант иғлан етті. Ана шығарылыш сыйныф оқушылары ұталы журналистлыққа оқу үшін ТНВ грантын алырға тілеуші 11-ші сыйныф оқушылары 19 апрельге қадар конкурсқа язылырға тиеш. Оның тәртибі турында ТНВ сайтынан білірге мүмкін. Баш бетке кірерге де біраз асқа түшіп, оң жақта конкурсының баннерін ашарға керек. Грант ұту тәртибі шунда жазылған. Бірінші ижади іш эссені pr.tnv.mail.ru адресі бойынша жіберегіз, біз күтіп қаламыз. Балалар хосписында дәвалануші сабиларына бүгін ғайле мәшіті һәм Болғар радиосы қызметкерлері сөйіндірді. Бір айылық иғлан етілген сабиға мәрхәмәтлілік акциясы тәмәм. Онда шәһәр һәм районнар халқы актив қатнашты. Хосписта дәвалануші әнилерге гигиена керек яраклары, памперслар, юрғаннар да жиылан. Бүгін аларны хосписқа елтіп тапшырдылар.
вашим детишкам, чтобы не болели, поправлялись. Тимур Мингнуллин Уладил белән бер елга якын хосписта ята. Баланың уң як үпкәсе бөтенләй суламый. Мәскәүгә операцияга бару алдыннан хосписта дәваланалар. Иганәчеләр ярдәмен һәр вакыт шатланып кабул итәләр. Рәхмәт аларга, спонсорларга. Шулай гел ярдәм итеп торалар. Гаилә мәчете ел саен мәрхәмәтлелек чаралары оештыра. Бу юлы балалар хосписы сайлана. Болгар радиосы белән берлектә сабыйга акциясе уздыралар. Мәрхәмәтле кешеләр ярдәмендә меңләгән кирәк яраклар җыела. Аллаһка шөкер, Аллаһ разый булсын, чөнки аны игълан иткәч, бөтенесе ярдәм итәргә тырышкан. Хәтта нәрсә китерик, нинди әйберләр кирәк дип без беренче тапкыр мөрәҗәгать итеп, менә сезгә салфетка кирәкме, башка әйберләр кирәкме, һәм һәр кеше үзе хәтта кибетләргә кирип шушыларын алып бирә иде. Болгар радиосы хезмәткәрләре дә үзләре бик теләп катнаштылар бу чарада. Төрле гигиена кирәк яракларын алдылар, акчалата ярдәм иттеләр. Я не знали, что кроме родителей, врачей, еще кто-то, вот общество наше заботиться о них. Бигзуру Рахмат. Хосписка хартерли ярдам кабул итле ди баш табиб Галия Хисамова. Балаларга китап укысалар да була. Монда килеп кичкене генә концерт күрсәтсәләр дә була. Рәсемнәр ясасалар да була. Пластилиннан төрле формалар нәрсәләр ясасалар да була. Чөнки менә безгә бит балаларның һәм олыларның көн күрешләрен алып барырга кирәк. Бүгенге көндә хосписта 17 бала дәвалана, 100-дә ишенә, өйләренә барып ярдәм күрсәтәләр. Әлеге сабыйларның тормышын әз генә булса да җиңеләйтергә теләүчеләр булса, хосписның ярдәм фондына мөрәҗәгать итә ала. Онытмагыз, алар сезнең ярдәмгә һәр көнне мохтаҗ. Чулпан Касымова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Мыйык астыннан гына елмайыр да, бераз гына көйләп, үзе язган шигырьләрен укыр, шаяны да җитди дә тыңлаучының күңеленә үтеп керә. Татарныкы гына түгел, бөтен милләтләргә дә. Быел 70 яшьлек яшен тутырачы халык шагыйры Роберт Миннуллин төрле халык вәкилләре белән очрашты. Аның әсәрләре Вьетнам, төрек, рус, чуваш телләрендә яңгыраган кичәдән Айзар Шаймарданов. Кыендык туса, кылынам менең, сабырлык берсин яраткан. Қазақ тіліндегі бұйылар ана һәм сабырлық турында Роберт Миннуллиннің шиғыры әлігі сәхнеде дүния тілдерінде яңғырай. Міне мұнысы вьетнамша. Түрікшеге тәржіме әйтілген бұ шиғыр есе шағырының Татарстанға болған мәхәбәтін көрсәте. Бұйылар республикада яшәүші һәр кімге яқынды. Аналар темасы дейкме, мәхәббәт темасы дейкме, туған елге болған мәхәббәт дейкме, балалар ижатына дейкме. Бүгінгі, әбет, біз барсында аның бүгінгі күнде тәржіме етіп, түрлі милләт оқушысына тәқдим етіп бұла. Хәм ол шулай да. Роберт Миннуллиннің шиғырлары дистәләгән телләргә тәржіме ителгән, түгел соның гына шағир үзе дә әйтә алмый. Без инде татар шағирләре жалқаурак, тәржіме белән бик шөгыльләнмәйбез. Ә кирәк икән, чөнки шиғрият ул шағир гомумән үз халкының илчесе. Шағирнең нинди халкы да шундый. Чит халыклар шағирләр аша халыкны беләләр. Бүген Роберт Миннуллиннің Әзербайжан, Беларус, Рус, Чуваш, Мари, Башқыр тілінде шыққан жиынтықлары бар. Барлығы 34 китап. Халық көңіленә ол балалар үшін язылған, ананың ұлылығын тасвирлаған шиғырлары белән кіріп қалды. Сияси, милли, гражданлық темаларына да ижат ителгәннәре шақты. 24 ел бойы Дәулет Советы депутаты. Бүгін Халықлар Дустығы йортында Роберт Миннуллин үз коллекциясынан жиылған картиналар көргәзмәсін дә тәкъдим итте. Иң ярак рәсемнәрнең берсе Шамил Шәйдуллинның Сабантуй дигән актыс. Актыс белән эшләү бик авыр рәсемнәр өчен, чөнки анда әллә нәрсә уйнатып булмый. Аннары инде орнаментлар, бизәкләр, карагыз сез чын мәгънәсендә менә без үскәннәрдән барса да шул. Ә бу исә аның портреты, аны рәссам Феринат Халиков бирой ясаган. Әлеге чаралар шагыйрьнең юбилей уңаеннан уздырыла. 1 августта аңа 70 яшь тулачак. Юбилей кичәсендә Роберт Миннуллин елның 2 яртысында уздырырга җыена. Айза Шаймарданов, Марат Сәйдгәрәев, Яңа Гасыр каналы. Шығарылышыбызда ғадаттагеше иң қызықлы спорта яңалықлары бұл әменім коллегам Елдар Сафиулин давам ете. Елдар, хайырлы кеш, нинди яңалықлар бұл сендіресін бүгін? Хайырлы кеш, фәнис, сәміз сіз құрметті тамашашылар, біздің Александр Бухаров Рубин составында бірінші күнігілерін өткерді, самышылар Россия көлеміндегі ярышта Қозанда жеңімшілерін ашықлады. Спортта бұл әм башқа яңалықлар турында қысқана рекламадан соң давам етербіз, Яңа ғасыр каналында ғана қалыңыз. Семечки от Мартина. Мы помогаем сохранять традиции. Ты видела, какой Ленка фасад сделал? Не имеешь в виду. Фасадные панели, водостоки, дренаж, конфетка. Альтопрофиль. Сделаем идеальный фасад для вашего дома.
Прочность и долговечность. Коронка из металлокерамики в городской стоматологии. Весь апрель 4500 рублей. 555-44-44. Ищешь автомобиль? Автоцентр «Марка» отдает японский «Датсун» за так. Узнай подробности по телефону 4-5-3-7. Отдохнуть и подлечиться. Конечно, санаторий «Крутушка» до 31 мая дарит скидку 35%. Санаторий «Крутушка» с заботой о вас. 202-30-33. Автомобиль «Лада» с выгодой до 203 390 рублей – это реально. Только в апреле КАН «Авто» на Мусина увеличил выгоды на автомобили «Лада». Действует государственная программа КАН «Авто» Мусина 37. Внимание! В аптеках «Фармленд» скидки 25% на популярные лекарства. Так, в «Фармленде» МИК 125 рублей, «Эриус» 495 рублей, «Кардиомагнил» 185 рублей. Запомните, в аптеках «Фармленд» низкие цены. Искать дальше? Себе дороже! Если не «Сан», то в «Марке». В апреле 2 ТО в подарок. Телефон в Казани 4-5-3-1. 16 марта открытие Казанского цирка с цирковой программой «Фиеста». Экая весна пришла. Не сиди в телефоне, лучше в парк приходи. Скорее на субботник, айда, выходи. Самое время сделать мир вокруг чище. Прими участие в природоохранных мероприятиях апрель-май 2018. Экая весна! Санаторий УВА приглашает. Новая программа «Антистресс» за 5 дней. Всего 10 900 рублей. Подробная информация по телефону в Ижевске 780-571. Татар әдәбияты классигы Гаяз Исхакыйның мирасы яңадан сәхнәдә. 13-14 һәм 24 апрельдә Галескар Камал театр язучының әсәрләре буенча куелган «Тормыш» мы бу спектакленең премьерасын тәкъдим итә. Популяр җырлар авторы Наил Шәймәрдәнов «Бәхеттә шатлыкта» дип исемләнгән концертына чакыра. 20 апрель Түбән Кама, Халык иҗаты йорты. 21 апрель Яршалы Сара Садыкова концертлар залы. 22 апрель Казан филармония. Сәлам, дустам. Син 11-не бетерәсең. Дәресләр, уку, еге. Кая укырга керергә белмисең. Ничек инде кая кереп була? Синең иншалардан тәсирләнеп, укытучы апаң елый. Әти-әнинең тапкырлыгыңа сүз таба алмый. Синең һәр нәрсәгә үз карашың бар. Син бит булачак журналист. ТНВ-дан грант ут. КФУ-да түләүсез укы. Татар журналисты бул. ТНВ-да эшлә. Футбол жанатарларының яраткан спортшысы Александр Бухаров Рубин қорамағында. Футболшы Қозан команд сасафында күнігілер өткерді. Қозан клубы сайтында футболшыны Рубин ғойласына бик шатланып қабыл еттік. Оның тезірек сауғуын тіребіз дейді. Есігізге әтшебіз Рубин 14 апрелде Перімді Амкар командсы білен ойнар ғазірләне. Сам бұсталары бұл күнлерді Қозанда Россия көлеміндегі ярышта көйс нашты. Россияның 30-ға яқын түбегінен 278 спортшы жеңуші есіміне дәғу ақылы, шуларының 171-і спорт самбысында S80 қатынашушы соғышчан түрде ұсталықларын көрсетті. Мауықтырғыш һәм кескін ярыш көзетілі. Жеңушілер спорт сұрасы деген дәрежелі есімге лайық бола. Татарстан донын яқлаушы Эмиль Жиханшин зорлар категориясына көшкеш мұндай дәрежелі турнирда бірінші тапқыр шығыш жасауы. Первый год только участвует, первый мой турнир такого уровня. Бу ярыш холығыра кластағы спорт стасы Нәқип Мадеровның яқты истелігіне бағыштанған. Елдан ел турнирның дәрежесі орта бара. В этом году мы увеличили чуть-чуть состав. Быйылғы ярышта біз составны арттырды. Хазір егітлер соғышан самбыда 6 үлшем ауырлығында ярышалар, қызлар 4 категорияда. Біз елдан ел үлшем ауырлықларында қотнашылар санында арттыра барабыз. Татарстан жилма команса спорт самбысында педесталының 3-ші басқышына көтерілді. Соғышан самбыда турнир хужалары тамашашыларыны алтын медальлер білен шатландырды. Қозанда тағын бір мауықтырғы спорт түрлерінің бірсі синхронлы езу бойынша Россия чемпионаты ұзашақ. Тезден ең күшлі езушілер су спорт сарайына жиылады. Татарстанда дәрежелі ярышлар ұйыштыру тәжірибесі зор. Ел көлем оқиғада әлігі түріні яратушы тамашашылар көңілінде ұзаққа істе қолашақ. Синхронлы езу ярышлары 25-27 апрельге белгіленген. Әлігі мен әшінді яңалықылар едік. Тибарғыл үшін рахмет. Есен сау болас.
Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үз эшен һава торышы белән дәвам итә. Республикабызда һава шартлары уңай якка үзгәрә. Тулырак кыска гына мәгълүматтан соң. Һава торышы чыгарылышының иганчесе җыелмалы җиһаз ясаучы Данил Мастер. Сезнең үлчәмнәр буенча ясалган арзан бәягә сыйфатлы аш бүлмәсе телисезме? Данил Мастер сезнең теләкләрегезне чынга ашырыр. Бары тик апрель аенда 20% ташлама белән. Данил Мастер, Казан шәһәре, Восстание урамы, 23-нче йорт. Телефон 2-167-166. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн чыгышта аяз һава, 3 градуска кадәр җылы. Пәнҗешәмбе көнне безне аяз һәм кояшлы һава торышы көтә. Төнге сәгатьләрдә 4-6 градус минус тамгасы белән, ә көндез температура плюс саклана. Төньяк көн чыгышта да 4 градуска кадәр җылы. Татарстанның төньягы, Әгерҗе, Менделе, Менделеевскида көн кояшлы булачак. Җилкен батыштан уртача тизлектә исә. Жума көнне республикабызга циклон өтүп керә, моның тәсирендә яуын-төшемнәр көтелә. Ә пәнҗешәмбе төньяк көнбатыш, Орша, Кукмара, Балтачта көн аяз һәм яуын-төшемнәрсез булачак. Көньяк көнбатыш, Болгар, Буа, Чүпрәлдә температура бераз түбәнәйә, шулай да һава шартлары уңай саклана. Татарстанның үзәк районнары Чистай, Нурлат, Аксубайда көн кояшлы булачак, 4 градуска кадәр җылы. Табигатьтә ямьсез көннәр булмый диләр, шуннан да болытлы салкын көннәрдә дә ул матурлыгын югалтмый, бары тик төсмерен генә үзгәртә. Баш калабыз Казанда көн аяз һәм кояшлы булачак. Температура плюс 6 градус. Көнбатыштан талгын җил. Атмосфера басымы тергемеш баганасының 761 миллиметрын тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 55%. Җирнең магнит каратыныч. Бүгенге һава торышы турында менә шулар. Сезнең белән мин Ләйсән Шәрифуллина идем. Исәнемен булыгыз.